Егер бұл әйел сені сүйсе, бұрынғы шағыңа қайта ораласың. Бас кейіпкер жігіт махаббатқа байланысты басынан бір жағдай орын алады. Содан кейін ол махаббаттың еш қажеті жоқ екенін, ол тек бақытсыздыққа алып келетінін түсінеді. Оған енді қызығы ақша мен билік қана. Бір күні бұл қызыл далабы бар әйелді кездестіреді. Әйел оны сүйіп алады. Содан жігіт қайтыс болады. Біраз уақыттан кейін ол тірі шығады, тірі оянады. Содан кейін ол 7 күн бұрынғы уақытына қайта оралғанын түсінеді. Дегенмен де жаңағы қызыл дала бар әйел оның ізінен қалмайды, ал жігіт одан алыстауға тырысады, бірақ ол қолынан келмейді. Тағы да оны сүйеді. Солай тағы да өліп, бұрынғы шағына, 7 күн бұрынғы уақытына қайта оралады. Осындай қызыққа толы дораманың аты «Поцелуй, который убивает».